Кешір құрметті көрермен, елді газбен қамтамасыз етуді жалғастыру президенттің бес әлеуметтік бастамаларының бірі. Тәуелсіздік жылдары Қазақстанда газ өндіру 52 миллиард текше метрге дейін артқан. Алайда бүгінгі таңда еліміздің орталық және солтүстік өңірлері әлі күнге көгілдір отынсыз отыр. Президент айтқан Қараөзек, Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, Астана бағытындағы газ құбырын салу уақытылы жүзеге аса ма? Қазір қандай жұмыс атқарылып жатыр? Бүгінгі біздің басты тақырып елді газбен қамтамасыз ету. Студияда энергетика министрлігі газ өнеркәсібін дамыту департаменті директорының орынбасары Демеу Сейітжанов. Демеу, қош келдіңіз студиямызға. Аталған бағыт бойынша газ құбырын салу жалпы басталды ма? Жұмыс қалай жүріп жатыр? Бастар алдында жалпы осындай шешімге қалай келдік, газ саласында қандай жұмыстар істелгеніне айтқым келіп отыр. Жалпы елімізді, ауылды мекендерді қашан қай жерге газ келетіні бойынша үкімет кезінде газдандыру бас схемасын орнатқан. Сол 2015-30 жылдар аралығында жоспар бар, қашан қай жерге газ келетін бойынша. Жалпы сол себепті де газдандыру инфрақұрылымын дамуы еліміздегі стратегиялық маңызы көп. Ол біріншіден экономика жағынан, екіншіден энергетикалық қауіпсіздік жағынан. Ал енді тарихи салынған магистралды кезіндегі газ құбырлар кезінде бір-бірімен техникалық байланыстары жеткіліксіз болатын. Сол себепті кезінде елбасымыз 2013 жылы шешім қолдаған Бейнеу-Бозой-Шымкент магистралдық газ құбырын салу деген. Неге десеңіз, осыдан 5-6 жыл бұрын, мысалға оңтүстік өңірдегі халқымыз газды, импортталған газды тұтынатын. Өзіміз өндіреміз, бірақ оңтүстікте импорттайтынбыз. Осыны шешу барысында сол Бейнеу-Бозой-Шымкент газ құбыры салынды, енді оңтүстікке өзіміздің газымыз жетеді. Сол себепті импорттық газдан тәуелділігіміз біраз есе азайды деп айтуға болады. Ал енді осы Астана қаласын солтүстік өңірлерді газдандыру бойынша жұмыс қазір елбасыдан тапсырма алынды. Қазір осы тапсырма бойынша жұмыс тобы да ашылды энергетика министрлігінде барлық мүдделі органдармен және мекемелермен қосылып. Осыны қазір талқылап жатыр. Жұмыс әлі басталған жоқ, бірақ осы жылдың жазында жұмысқа кірісет деген жоспар бар. Жақсы, енді осының барысында 2,7 миллион адам газбен қамтылады екен. Жалпы осы жобаға қаржын қайдан алынады? Қаржыны оны қазір Байтерек деген компаниямыз жалпы евразиялық па, европалық па, немесе Қазақстан даму банктерімен және басқа да халықаралық қаржыландыру институттарымен осы мәселе талқыланып жатыр. Ол да 1-2 айда шешіміне келіп қалармыз. Осы газдандыру жалпы негізі кезең-кезеңімен жүзеге асады, солай ғой. Осы арада қанша жұмыс орны ашылады? Жалпы енді бағанаға айтып кеткен Сарыарқа газ құбыры, оның бағыты сол Қызылорда, Жезқазған, Қарағанды, Теміртау, Астана, Көкшетау, Петропавлға дейін жету. Бірақ осы жоспарды кезеңке Астанадан ары қарай Петропавлға дейін. Жалпы оны техникалық, экономикалық негіздеме дейді. Соны газ саласындағы ұлттық оператор Қазтрансгаз компаниясы кезінде сол негіздемен дайындады. Оны мемлекеттік сараптамадан оң қорытындысын алып, жалпы жобаның бағасы 370 миллиард теңге құрса, қазіргі осы жоспарды кезең-кезеңмен орындау керек деген ой бар. Сол себепті елбасымыз қойған Астанаға дейінгісі ол бірінші кезеңі. Осы бірінші кезеңнің ашылатын жұмыс орны ол 800, шамамен 800 жұмыс орны ашылады, ол құрылыс басталғалы бері. Жалпы газ құбыры салынып біткеннен кейін пайдалануға дайын болған кезде күнделікті 225 жұмыс орны болады. Рахмет. Енді қазір астаналықтар бір жарым жылда газ келеді деп қуанып жүр. Нақты Астанаға газ қашан келеді? Жалпы енді бағанаға айтып кеткен жұмыс тобы дорожная карта, немесе жол картасын құрдық. Кім қандай жұмысқа, қандай мемлекеттік органдар қандай жұмыс істейтіні бар. Соған байланысты жалпы 2019 жылы желтоқсан айында Астанаға сол магистралды газ құбырын салу көзделіп отыр. Дегенмен енді магистралды газ құбыры келе салды деп, ол Астанадағы барлық еліміздің тұрғындарына газ барады деп айтуға болмайды. Жалпы ол қалаға келуімен, сосын қаланың ішінде кезең-кезеңмен газдандырылады. Сол себепті бірінші газ тұтынатын ол ТЭЦ 1-2
водогрейный котлы, немесе су қайнататын қазандықтарды, соны газға көшіру. Сосын өзі жергілікті әкімшіліктер, олар шешет, қаланың қай жер бірінші кезең, екінші кезең, сөйтіп біртіндеп, ақырындап газдандырамыз. Демек, екі жылда құбыр салынып бітеді, бірақ ол газ келеді деген сөз емес, е? Газ келеді, бірақ біртіндеп барлығына, сосын келеді. Жақсы, кезең-кезеңімен жүзеге асады. Yeah. Түсінікті. Енді зиянды қалдықтарға қатысты айтсаңыз осы жерде. Қазір Астанада сөздің ішіне керек, кейде көк түтінге түн шығып жатамыз. Осы мәселе қалай шешімін табады? Экология мәселесін айтатын болсақ, ол бағанаға айтқан астындағы ТЭЦ 1, 2 және алда келетін 3-ші салынатын ТЭЦ-терді жоспар бойынша сол су қайнататын қазандықтарды газға, көмірден газға ауыстыру. Сол көгілдір отын келген кезде жылына 36 мың тонна ауаны ластайтын зиянды заттар азайтады. Сол біріншіден, екіншіден ол жалпы экологияға ол қазіргі біздің автотранспорт дейді. Соның орнына компримированный немесе қысылған табиғи газ келетін болса, ол кейбір көліктерімізді газға көшкенде ол да экологияның экология жағынан жақсы нәрселері бар. Жақсы, әрине, Астанаға, мына жаңа Петропавлға өзіңіз айтып отқан газ келгені жақсы, дұрыс әрине, бірақ енді солтүстік Қазақстан бар, Павлодар бар, көгілдір отын жоқ, шығыс Қазақстанда мүлдем тіпті аз ол жақта да. Осы аймақтардың мәселесі қашанға қойылған? Жалпы енді ол қай ауылды мекендерге қашан келетіні сол бағанаға айтып кеткен үкіметпен орнатылған газдандыру бас схемасында көрсетілген. Қазіргі ең алдыңғы мәселе ол осы солтүстік өңірге дейін жеткізу, Астанаға дейін, орталық Қазақстанға дейін. Осыны газдандырылғаннан кейін екінші, одан ары қарай да басқа өңірлерді де қарастырамыз. Солтүстік өңірге дейін осы қанша уақытта жеткізу жоспарланып отыр? Жалпы оны Петропавлға дейін оның 4 кезеңі бар. 4 кезең сол 28 жылға дейін созылған. 10 жылға созылған 4 кезеңі. Рахмет. Жарайды, енді газ келді делге, енді оны тарту бар, оны әр үйге бір кіргізу бар. Жалпы құны қанша болады газдың? Газдың құны қазіргі таңда оның тікелей әсер ететін ол қаржыландыру мәселесі, яғни қанша ақша қарызға алынады, қандай мерзімге, қандай пайызбен алынатыны. Екіншіден ол қазіргі таңда Қазтрансгаз компаниясы ПСД дейді, немесе жобалық сметалық құжаттама дайындап жатыр. Оны маусым айында онда мемлекеттік сараптамадан өту мақсат болып тұр қазір оларда. Соны дайын болғаннан кейін жалпы газдың құны қандай болатыны сол кезде шешіледі. Демек оны түрлі эксперттер де жан-жақтан қарастырдық. Халқымызға газдың қымбат болмауы деген түсінігіміз бар, оны да түсініп отырмыз. Жалпы енді бір текше метрдің құны сол 47 теңге мен 54-55 теңгенің арасында құруы мүмкін. Бірақ ол қандай нақты болатын? Нақты емес әлі. Әлі нақты емес. Жақсы, енді қазіргі таңда бірінші кезекте осы газ саласында шешімін табуы тиіс қандай мәселелер бар? Жалпы осы салада. Қандай мәселелер бар? Проблемалар. Жалпы осы соңғы бір 10 жылда газ саласында талай жұмыс істелінді. Сол себепті қазір бір проблемалар бар деп айтуға болмай, бар деп айтуға болмайды, өйткені бюджеттен де қаражат бөлініп жатыр. Ұлттық оператор Қазтрансгаз компаниясы жағынан да ақша бөлініп жатыр. Жалпы ГЧП проекттер деген қазір қарастырылып жатыр. Сол себепті газ саласында ақырындап газдандыру халқымыздың пайызы өсіп жатыр. Осы газдандыру бас схемасы бар. Соның 30-шы жылы кем дегенде 56%-ға дейін жеткізуге күшімізді салып жоспар бар. Жалпы қараңыз, бізде енді газ экспорттаймыз, өзіңіз білесіз, көптеген. Жалпы өзімізге, ішке қазақстандықтарға газ жете ме? Жарайды, құбырды салуын салып алып, сосын газсыз отырып қалмаймыз ба? Жалпы жоқ, газ жетеді. Өйткені мысалға қазіргі таңда 53 миллиард өзіміз жерді өндіретін болсақ, оның таза газы 27 миллиардқа дейін жетеді, тауарлы газ дейді. Соны ішкі нарыққа баратын ол қазіргі таңда 13 миллиардтай. Жалпы 2030 жылы жерден өндіретін газымыздың көлемі 87 миллиардқа дейін жетеді. Сол себепті газ бар,
Және бағанаға айтып кеткен Сарыарқа газ құбырының жақсы жақтары сол өзіміз батыстан өндірген газды Бейнеу Базой Шымкент деген газ құбырымен өткізіп, оны сол Сарыарқа мен астында өзіміздің тұрғындарымызға жеткізе аламыз. Сол себепті газдың көлемінен тапшылық болмайды деп ойлаймыз. Енді осы бағанан бір аталған мәселелер бар ғой, жаңағы мына осы жоба бойынша аясында жоспардың. Жалпы осының бәріне іске асуына, жүзеге асуына кімдер жауапты? Біріншіден, әрине, энергетика министрлігі, өткені қазір асылған жұмыс тобы бізде. Екіншіден, ол қаржыландыру мәселесі бойынша ол Байтерек компаниясы. Енді Демеу Мырза, тағы бір соңғы сұрағым бар. Газдандыру жүзеге асқаннан кейін, газ келгеннен кейін, енді бұл көмір өндірісіне қалай әсер етеді? Себебі біз мысалы Астананың өзі бәрі көмір жағады, басқа жақта дегендей. Көмір өндірісіне әсер қандай болады бұның? Жалпы енді қазіргі Астанада сол ТЭЦ-тердегі су қайнататын қазандықтарды газға ауыстыратын болсақ, оның көлемі 650 мың тонна көмір қазіргі кезде ТЭЦ-тер тұтынады. Жалпы 650 мың тонна дегеніміз ол ал жылына өндіретін көмірдің көлемі ол 100 миллионға дейін жетеді. Сол себепті ол 1% да құрамайды. Сол себепті көмірді біз өндіре аламыз, оның көлемі көп, оны газбен баса салмаймыз. Ол біріншіден. Екіншіден, жалпы көмірдің ол тағы арғара өсетін бағыты ол көмір химиясы деген бар. Сол жаққа қарай. Жақсы, Демеу Мырза, студиямызға келіп, пікіріңізбен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, студияда болған энергетика министрлігі газ өнеркәсібін дамыту департаменті директорының орынбасары Демеу Сейітжанов. Сау, саламат болыңыздар.